Екібастұзда жергілікті деңгейде техногенді төтенше жағдай жарияланды. Қаныш Сәтбаев атындағы су арнасының екінші сорғысы бекетінде өрт шықты. Соның салдарынан нысанның сорғы агрегаттары жанып кетті. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Сарапшылар төтенше жағдайдан 270 миллион теңге көлемінде шығын келгенін айтады. Ал кәсіпорын басшысы су арнасына жақын елді мекендерде су тапшылығы болмайды деп сендірді. Себебі Екібастұз қоймасында 17 миллион текше метр су қоры бар. Бұл Павлодар мен Қарағанды облыстарының тұрғындарына 5-6 айға жетеді. Өрт салдары жою жұмыстарын 10 күннің ішінде аяқталады деп жоспарланған.